Достар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен мен Ағаркетока каналы. Достар, бұл видеода мен өз үйіме рум-тур түсіретін боламын. Өйткені бізде жаңа версия шықты, 1.85 версиясы. Мен сол версияға үй салдым дегендей, сондықтан да менімен бірге болыңыздар. Және достар, мен сіздерге бір нәрсе айтқым келеді. Мен енді әпкеме мүлдем видео түсірмеймін, өйткені осы уақытқа шейін көп болды видео түсіріп келдім. Енді мен өзім жалғыз түсіретін боламын. Ал ендеше мен үйіме рум-тур бастаймын. Ендеше кеттік. Бұл менде осындай жағажайы. Менде жағажай өте керемет. Мына жақта сулары бар, тіпті әдемі прям. Уже көктем басталды, күн ашылды дегендей, өзендер ағып жатыр. Мұнда менде осындай жаттығу жасайтынға арналған заттар екі осындайда тұр. Және велосипедтер, мынау менде жаттығу жасағанға арналған техникалар бар. Ал мұнда менде өзімде сыртта коктейль ішіп отыруға осындай арналған жер. Енді мынандай качеля и мынандай өте керемет бір нелер, осындай гүлдің үгітілгені. Келесі бөлме бізде. Осындай бөлме, бұл менде түнде таза ауада ішкенге осындай сыртқы дала. Әдемі, мұнда осындай гүл бар. Көк пен ақ қосылған, жасыл. И мынау от жағатын пеш. Осы от жағып қоямын. Мына жақта менде осындай кухня. Бұл жерде менде осындай, именно осындай болады, потому что мен осы көк светный кухняны жақсы көремін. И мұнда холодильниктің ішінде түрлі коктейльдер, түрлі тамақтар, маршмеллоу, чипсы, нандар бар, и картошка, қалғандар сондай лапша, көкөністер, тортқа жасайтын ұн, сушидің күріш деген сияқты. Сондай заттар бар. Ал мұнда болатын болса, мынау, осындай, мына газдың жеріне от келіп тұратын жіберетін зат. Мұнда ыдыстар бар түрлі, мынау шашлык пісіретін, мынау типа күріш басатын, типа сковородка деген сияқты. Ал мұнда болатын болса, мұнда көріп тұрғандарыңыздай осындай не бар? Не бар осындай блендер, мынау нанды басып шығаратын, ұмытып қалдым, бірақ білем. И мынау менде рецепттердің осындай қағаздары. Потому что мен тамақты жасау керектігін нақты білмеймін, сондықтан рецепттен қарап жасаймын. Мынау менде осындай диванка. И мынау ванны. Бұл ваннада осындай, мынау ванна осындай төбесінен ағады. И ақ өзі керемет прям. Мұнда ваннаға қосатын сабындар тұрады. Осындай ваннаға қосатын сабындар. И мұнда сүлгі бар. Осындай типа кір жуатын, пол жуатын дегенде мұнда арнайы өзімнің пол жуатын көмекшілерім бар. Аптекалар тұрады. Мұнда күшігіме арналған. Мұнда тоже зубной пасты, бальзам, шампунь деген сияқты тұрады. Мынау клей. Ананы кетіп бара жатырмын. Мынау тоже мынау менде балкон. Осындай әдемі ыдыспен, әдемі өзімнің гүліммен тұрады. Темедақ күнін жақсы көремін өзім. И мына жақ болатын болса, бұл менің бөлмем. Бөлмемді қаттәлі толтырған жоқпын заттарын. Мынау менде өзімнің жонем, әлі жүр менімен бірге. Мынау блокноттар, өте көп блокнот. Және кітаптарым, пеналым, тоже мұнда пенал бар. И мына жерде киімдерім бар. Әлі толтырған жоқпын көпсін. Мынау мектеп форманы, мынау даланыкі, сыртқа киетін, мынау көйлектер, қыдыруға арналған киімдер деген сияқты. Ал мұнда осындай түрлі үлкен нелер бар. Осындай
сумочкалар бар. Үлкен прям. Енді мына жерге келетін болсақ, мынау менің осындай төсегім. Бұл төсегімде мен осындай қонжақты қойып қойдым. Мында менде ноутбук, дорама көруге арналған. Мында осындай свечалар өте керемет. Мына свечадан мынау да. Вот. Осындай керемет. Мынау менде отыратын орындық. Вот. И мынандай не. Короче, әйнектің ішіндегі кокос бір бәле. И мынандай күшікке тамақтар, и күшіктің ыдысы мен суы. Кілем осындай әдемі. Вот, менің бүгін үйімдегі рум-турум аяқталды. Қызық болса лайк басып тіркеліп кетіңіздер. Осындай әдемі үй. Вот. Давай, пока-пока. Всем пока.